Баршаңызға сәлем достар, сіздермен Дана. Бүгін біз сіздермен банан тәріздес сүзбе қосылған печенье дайындайтын боламыз. Видеоны соңына дейін қарап, сіздер де менімен бірге дайындап көріңіздер. Қамырын дайындау үшін бөлме температурасындағы сары майымыздың үстінен қаймағымызды салып, екеуін жақсылап араластырамыз. Сосын оның үстінен електен өткізілген ұнымыз бен қопсытқышымызды салып, осылай видеода көрсетілгендей қолымызбен қамыр илейтін боламыз. Міне бізде осындай керемет өте жұмсақ қамыр дайын болды. Енді осы қамырымызды салафанға салып, тоңазытқышқа жарты сағатқа қойып қоятын боламыз. Енді салмасын дайындайтын боламыз. Ол үшін сүзбемізге жұмыртқамызды, қантымызды, ұнымызды барлығын салып, кез келген затпен араластыруға болады. Мен басында осындай венчикпен араластырып, кейін шанышқымен барлығын біріктірдім. Енді тоңазытқышта тұрған қамырымызды алып, осы видеода көрсетілгендей екі қолымызбен баса отырып, қамырымызды ұзынша етіп жайып аламыз. Сөйтіп оның үстінен бөлшектерге бөлеміз. Менде 20 дана шықты. Енді сол бөлшектенген қамырымызды осылай қолымызбен домалақтап шариктер жасап шығамыз. Бұл бізге жайғанымызға ыңғайлы болу үшін. Міне қамырымыздың барын осылай домалақтап алдық. Енді біртіндеп ала отырып, осылай астына ұнымызды сеуіп, оқтаймен жаямыз. Осылай қорықпай отырып жая беріңіздер. Дайын болған қамырымыздың үстінен осылай салмамызды салып, салма салынған бетін қамырымызға жабыстырып, аунатып оны ашық қалған шетін осылай видеода көрсетілгендей жабыстырып біріктіреміз. Мінекей бізде осындай банан тәріздес пішін дайын болады. Осылай барлық қамырларымызды да жасап шығамыз. Міне осылай печеньеміздің бәрін түйіп алдық. Енді осыны қызып тұрған 180 градус пеште жарты сағат пісіріп аламыз. Печеньелеріміз пісті. Енді соны толықтай суытып аламыз. Суыған печеньеміздің үстіне мен сәндік үшін осылай қант ұнтағын сеуіп алдым. Өте керемет болып шықты. Сіздер де видеоны соңына дейін қарап, менімен бірге дайындап көріңіздер. Өте керемет болып шығады. Маған лайк басып, тіркеліп, комментарий жазуды ұмытпаңыздар. Келесі кездескенше сау болыңыздар.